Түлкі, қойшы, аю ертегісі. Бір қойшы қой бағып жүрсе, бір түлкіні бір аю қуып келеді екен. Түлкі бір тамға келіп кіріп кетеді. Аю да тамға кіремін дегенде, тамның тар тесігіне кеудесі сыйып, бөксесі сыймай кептеліп қалады. Түлкі тамның бір кішкентай тесігінен жалт етіп шығып, айналып есікке келеді де, есіктен не әрі не бері кетпей қайта шыға алмай ілініп жатқан аюдың артында тұрып, мазақтап үстіне сарып кетеді. Оны қойшы көріп тұрады. Аю әрең деп қайта шығып, қайта жан-жағына қарап, қойшыға келеді. «Ей, сен не көрдің?» дейді аю оған. Қойшы: «Мен не көрейін? Бір аюға түлкі сарып кетті, соны ғана көрдім» дейді. Аю ашуланып: «Егер де осыны біреуге айтсаң, сені жеп қоямын» дейді. Қойшы: «Ойбай, ендеше айтпаймын» дейді. «Жарайды, әйтеуір айтсаң өлесің» деп аю кетіп қалады. Кешке ауылға келген соң, қойшы шыдай алмай, мұны ауылдағыларға баян етеді. Ауылдағы бала-шаға мұны өлең қылып айтып, ойнап жүреді. Мұны аю естіп, ыза болып, ертеңіне қой жайып тұрған қойшыға келеді. «Әй, сенің тірі жанға тіс жармайын дегенің қайда? Енді сені жеймін» дейді. Қойшы жылап: «3 күнге рұқсат бер, үй ішіммен, ағайын-туысқанмен қоштасып келейін» дейді. «Жарайды, 3 күнге рұқсат бердім» деп аю кетіп қалады. Қойшы далада жылап отырса, түлкі келеді. «Ей, қойшым, неге жылап отырсың?» дейді. Қойшы: «Ойбай, осылай да осылай, бәрі сенің кесірің, енді өлетін болдым» дейді. Түлкі: «Ей, үндеме, аюдан құтылатын амалын мен табайын». «Не бересің?» дейді. Қойшы қуанып: «Ойбай, не қалайсың, соныңды берейін» дейді. Түлкі: «Маған бір бүйрегіңді бер» дейді. «Берейін» дейді қойшы. Түлкі айтады: «Ауылыңа бар да үлкен бір қаба кел. Аю келгенде анау жерде шаңды бұрқыратып мен жүрейін». Аю сұрар: «Анау не?» деп. «Сонда сен: ол ханның баласы. Қатыны аюдың жүрегіне жерік болып, соны іздеп жүр» деп. Аю қорқып: «Ойбай, ендеше мені жасыр, қайда тығыламын» дер. «Сонда сен мына үлкен қапқа тығыл» деп қапқа тығып, қаптың аузын мықтап буып, шоқпармен ұрып өлтір дейді. Екеуі уәделесіп түлкі кетеді. Келем деген күні аю келеді. Аю қойшымен сөйлесіп, енді жеймін деп тұрғанда, алыстан бұрқылдаған шаңды көреді. «Қойшым, қойшым, анау не?» деп сұрайды аю. Қойшы: «Ол ханның баласы, қатыны аюдың жүрегіне жерік болып, соны іздеп жүр» дейді. «Ойбай, қойшым, мені жасыра көр, қайда тығыламын?» дейді аю сасады. Қойшы: «Ендеше мұнда тығыла ғой» деп қаптың аузын аша қояды. Аю қапқа кірген соң, қаптың аузын шылбырмен мықтап буып, шоқпармен ұрып өлтіреді. Сол кезде сықылықтап күліп түлкі келеді. Енді бүйрегіңді бер» дейді. Қойшы қипақтап жыламсырап белбеуін шешеді. Белбеуін шешкенде қойшының іші шұрылдайды. Түлкі құлағын тіге қойып: «О не қыңсылдаған?» дейді. Сол арада қойшы: «Түнекіні бір тазының күшігін жұтып едім, сол енді үлкен тазы болып ішімнен шығайын деп қыңсылап жатыр» дейді. Түлкі қорқып: «Ойбай, қойшы, ендеше дос болайық, қазір шығып кетпесін, мен қашайын» деп қаша жөнеледі.